Зере мен Саматтың отбасын құрғандарына 3 жылдың жүзі болған. Астанада танысып, өмірлерін осы қалада жалғастыруды шешкен жас отбасы, үлкен қалада алғашқы қиындықтарына кезікті. Баспана Зере мен Самат секілді отбасылардың ең басты мәселелеріне айналып тұр. Десе де көздері ашық, оқыған жас отбасы бірден үй жайдың қамына кіріскен. Біз бұл баспананы мемлекеттік бағдарламаға қатысып, қолжетімді баспанаға қатысып алдық. Бұл бағдарламаның шарттары бізге өте қолайлы болды. Бұл баспанаға қатыспас бұрын, бағдарламаға қатыспас бұрын біз бүкіл шарттарымен таныстық. Шарттары бізге өте қолайлы болып келді. Оның үстіне біз тұрғын үй жинақ банкінде шотымыз бар тұғын, сол шот арқылы қатысып осындай баспанаға ие болдық. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында жас отбасыларға баспана беруде қарастырылған. Осы бағыт бойынша 169 шаршы метр пәтер салынып, пайдалануға беріледі. Ал жалға беру бағыты бойынша жас отбасыларға ыңғайлыға 3-4 класты пәтер беріледі. Пәтер аумағы 35-80 шаршы метрге дейін болмақ. Бүгінгі бағдарламаның кейіпкерлері де аталған бағыт туралы біле салысымен бірден тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің қызметіне жүгінген. Біз бұл пәтерді жалға беріп, сатып алу әдісі арқылы 15 жыл қалдық. Бұл пәтер біздің жалақымызға өте қолайлы, тиімді болып келеді. Әрине, бұл жастарға арнап ыңғайластырылған бағдарлама. Бұл бағдарлама жас ерекшелігімен бөлінеді. Жас отбасы жалға тұрып жатқан баспанасын сатып алуға 8 жыл бойы банктен ашқан шотында қаржы жинайды. Жалға алған пәтерлерінде жеңілдетілген шарттар бойынша тұрады. Баспана алуға банктен қарызды 15 жылға ала алады. Бір шаршы метр баспананы жүзеге асыру бағасы 3-ші класта 142,5 мың теңге, 4-ші класта 120 мың теңге. Жалпы жас отбасыларға баспана алуда біраз шарттар қойылады. Өтініш берген мерзімде отбасының жасы 29-дан аспауы тиіс. Некелерінің қиылған мерзімі 2 жылдан жоғары болу керек. Екеуінің де жеке бастарына пәтер тіркелмеген болуы тиіс. Пәтерлерін сатқан фактілер анықталса, отбасыға баспана берілмейді. Жас отбасыларды іріктеу балдық жүйе бойынша анықталады. Там имеют право участвовать семьи, не достигшие возраста 29 лет, имеющие. Жас отбасыларға арналған бағытқа 29 жасқа дейінгі отбасылар қатыса алады. Жалпы жас отбасылар тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы пәтер алады. Ең басты шарт ол жерде ағымды шоты болуы қажет. Және 50% жиналған сома. Төлем қабілеті де тексеріледі. 15 жылға дейін банктен қарыз беріледі. Жалпы осы бағыт жас отбасыларға ең тиімді болып тұр. Самұрық қазына әл-ауқат қоры арқылы да жалдамалы тұрғын үйге қол жеткізуге болады. Бұл бағыт бойынша тұрғын үйлер кейіннен сатып алу мақсатында жалға беріледі, немесе бірден сатылады. Жалға алу мерзімі 13 жыл. Егер келісімнің шарттары дұрыс орындалған болса, тұрғын үй сіздің меншігіңізге өтеді. Төлемге қабілеттілікті тұрғын үй құрылыс жинақ банкі растайды. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі желісімен Астана қаласының әкімдігі жалпы ауданы 39 мың шаршы метрді құрайтын 727 пәтерлі 3 тұрғын үй кешенін пайдалануға берді. Сонымен қатар тұрғын үй құрылыс жинақ банкі желісі бойынша азаматтардың барлық санатына арналған 1326 пәтерді құрайтын жалпы ауданы 70,8 мың шаршы метр 6 тұрғын үй кешенінің құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Жергілікті атқарушы органдарда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде кезекте тұрғандарға қазақстандық ипотекалық компанияда және Самұрық қазына арқылы кезекте тұрғандарға арнап баспана құрылысы жүріп жатыр. Осы бағыт бойынша баспана салынуда, пәтерлер де берілуде. Әр бағыттың шарттары әртүрлі. Егер әкімшілікте кезекте тұрған азаматтарға баспана салу туралы айтар болсақ, ол жерде барлығы тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес беріледі. Жалпы барлығы кезектеріне сай пәтер алады. Қазіргі таңда кезекте 29 мыңнан астам тұрғын тұр. Жалға берілетін тұрғын үй желісі бойынша кезекте тұрғандар мен жас отбасыларға арнап жалпы ауданы 93 мың шаршы метрді құрайтын 1927 пәтерге арналған 5 тұрғын үй кешенінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Құрылыстың аяқталу мерзімі 2014 жыл. Қазіргі таңда Астана қаласының тұрғын үй басқармасында 29099 азамат кезекте тұр. Баспана кезектеріне сәйкес беріледі. 2009 жыл мен 2013 жылдар арасында мемлекеттік тұрғын үй құрылысынан 4352 пәтер бөлінді. Қазақстандық ипотекалық компанияда аталған бағдарламаның операторы болып табылады. Бұл бағыт бойынша мемлекеттік қызметкерлерге, әлеуметтік әлсіз топтарға, бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтіндерге және үйлері апатты деп танылған тұрғындарға басымдық беріледі. Согласно законодательству у двух категорий граждан это инвалид.
Заңға сәйкес кезекке Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен мүгедектер, әлеуметтік әлсіз топ өкілдері. Бұл топқа мүгедектер, зейнеткерлер, көпбалалы отбасы, асыраушысынан айырылған отбасы жатады. Сонымен қатар мемлекеттік және бюджеттік мекемелер қызметкерлері, жетім балалар мен ата-ана қорғауынсыз қалған балалар. 2009-2013 жылдар аралығында 1986-2004 жылдардағы кезек жабылды. Қазіргі таңда Астана қаласының әкімшілігі тұрғын үйге жер учаскелерін бөліп қойды. Енді жерді босату мен сатып алу секілді әкімшілік жұмыстар қалды. Қазақстанның ипотекалық компаниясы бұл шаруаны өз мойнына алып отыр. Біздің компания шетелдің тәжірибесін үйреніп, оны өзімізде қолданып жатырмыз. Қазіргі таңда жалға беру бағыты бойынша қарқынды жұмыстар жасап жатырмыз. Құрылыс көлемін ұлғайтып, баспананың соңғы бағасын арзандатуда да біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Өзіміздің механизмдер мен біраз жоспарлар да бар. Түптеп келгенде осының барлығы қолжетімді баспана 2020 бағдарламасына бүгінгіден де көбірек қазақстандықты тарту мақсатында жасалып жатыр. Мамандардың айтуынша жалға беру бағыты қазіргі таңда тұрғындарға ипотекадан гөрі тиімді болып отыр. 35-тен 75 шаршы метрге дейін эконом-классты пәтер үшін орташа баға республика бойынша 1000 теңгені құрайды. Бұл ипотека арқылы осындай шаршы метрге төлейтін бағадан анағұрлым төмен болмақ. Тұрғын үй құрылыс жинақ банк желісі бойынша халықтың барлық тобына пәтер беріледі. Басты талап аталған банктегі шотыңда баспана алуға жинаған сомаңыз 50%-дан кем болмауы тиіс. Үстіміздегі жылы қаланың коммуналдық жекеменшігіне азаматтарға арналған 727 пәтер кілті табысталды. Екінші бағыт жас отбасылар. Жалға беру бағыты бойынша 3-4 класты пәтерлер беріледі. Олардың аумағы 35-80 шаршы метр болмақ. Баспананы сатып алу үшін жас отбасы 8 жыл бойы қаржы жинаулары тиіс. Қарыз 15 жылға беріледі. Отбасындағы жұбайы мен зайыбының жастары 29-дан аспаулары қажет. Баспанаға қатысты мынадай бір қызықты мәліметті келтіре кетейік. Сарапшылар әлемнің 63 еліне зерттеу жүргізіп, мемлекет астанасынан пәтер алу үшін адамға қанша уақыт еңбек ету керектігін есептеп шығарды. Мәселен, Жақсы ауданында орналасқан көлемі 100 шаршы метрді құрайтын пәтерді алайық. Бұл тұрғыдан алғанда Ресей астанасы Мәскеу әлемдегі қымбат қалалардың көшін бастап тұр. Бұл шаһарда тұруды көздеген адамға 144 жыл тынбай қызмет ету керек. Ал Үндістан тұрғыны ел астанасы Мумбайда тұруды қаласа, онда 308 жылға жет болады. Орташа жалақы алатын Шанхай тұрғыны өмірінің 233 жылын баспаналы болуға жұмсайды екен. Нью-Йорк тұрғыны болса 48 жылда баспанаға қол жеткізетін көрінеді. Әзірге Алматы мен Астана қалалары бұл тізімге енбепті.